Әуе десант әскері үшін Қазақстан десантшылары күні қалай аталып өтілді? Интернационал жауынгерлер мен студенттер бірер ай бұрын кімге қарсы оқ атты? Және ардагерлер мен аэроұтқыр әскер жауынгерлері бейбіт тұрғындарға не тілейді? Бұл жайында алдағы 10 минутта толықтырып айтамыз. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің аэроұтқыр әскерлері. Ел қарулы күштері жоғарғы бас қолбасшысының резерві. Негізгі міндеті әскери саяси жағдайлардың күрт өзгеруі кезіндегі дағдарысты жедел шешу. Мемлекеттің ұлттық мүддесін қорғау мақсатында кенеттен туындаған жағдайларды орындау. Және операция бағытына әскерлерді топтастыруды нығайту болып табылады. Этот год знаменательный еще тем, біз үшін бұйыл ерекше жылы. Әуе десант әскеріне 85 жыл толып отыр. Әуе десант әскерінің тарихы 1930 жылдың 2 тамызынан бастау алады. Сол уақыттан бастап десант күні мерекелік шарасы аталып келеді. Десанттар Ұлы Отан соғысында және Ауғанстандағы шабуылдарда алдыңғы қатарда болды. Ауған соғысында ерлігі мен мықты патриоттық сезім иесі екендігін дәлелдеп берді. Бүгінгідей шараны жыл сайын өткізіп, қазіргі әскердің қуатына қарап қуанамыз. Бүгінгі қарулы күштер мобильді бола түскен. Ветераны с гордостью смотрим сегодня на наших военнослужащих Республики Казахстан. Аэроұтқыр әскер елде және сырт жерлерде де бейбітшілік пен тұрақтылықты қолдау мақсатындағы Қазақстан Республикасының халықаралық міндеттерін орындауға қатысады. Бейбіт және соғыс жағдайында қауіп төнген бағыттар мен аудандарға шұғыл жетуге және кенеттен туындаған тапсырмаларды орындауға әр дайым дайын тұрады. Олардың құрамына десантты шабуылдаушы бөлімшелер, бөлімдер мен құрамалар, сондай-ақ арнайы бөлімдер, тыл және техникалық қамтамасыз ету бөлімдері кіреді. Аэроұтқыр әскерлерінің арнайы мақсаттағы дербес инженерлік саперлік жасағы 2003-2008 жылдар аралығында Ирак Республикасында бейбітшілік және қауіпсіздікті сақтау бойынша коалициялық күштер құрамында бітімгершілік миссияны атқарған болады. Преемником создания аэромобильных войск явились воздушно-десантные войска. Биыл отандық аэроұтқыр күштеріне 15 жыл. Жас мемлекет үшін бұл айтарлықтай ұзақ уақыт. Әскердің бұл түрі КСРУ әуе десант әскері негізінде құрылған. Бүгінде еліміздің аэроұтқыр әскері президенттің резерві. Әсіресе жергілікті соғыс белең алған кезде мобильді әскердің маңыздылығы арта түседі. Мәселен, 90-шы жылдардағы тәжік жеріндегі шиеленісті алайық. Аэроұтқыр әскер Германиядағы әскери бригада негізінде құрылған. Кейін 36-37 бригадалар Қазбаттың құрылуына келді. Әскердің бұл түрі елімізді сыртқы күштерден қорғайды. Қазақстан десантшылары биыл қос мерейтойды атап өтуде. Ол отандық аэроұтқыр әскердің 15 жылдығы мен әуе десантшылар әскерінің 85 жылдығы. Осы айтулы күнге орай дәстүрге айналған автокөлік шеруі ұйымдастырылды. Шараның басы қасында десантшы ардагерлер жүр. Уже стало традицией в течение 5 лет приезжать в Республику Казахстан. Степногорск мы проезжаем это. 5 жылдан бері айтулы күнге орай ұйымдастырылатын шараға қатысу мақсатында Қазақстанға келіп тұрамыз. Бастапқыда әуе десант әскерінің 80 жылдығын Қазақстанда атап өткеніміз есімізде. 2011 жылы тәуелсіздікті тойлау шарасына қатыстық. Сол кезде ұйымдастырылған автошеруде Алматы, Талдықорған, Қапшағай қаласын басып өттік. Кейін Ресей Федерациясы, Қазақстан Республикасы, Беларусь Республикасы аумағы арқылы 12500 шақырымды бағындырып 49 қалада болған екенбіз. Биыл аэроұтқыр әскердің 15 жылдығына орай ұйымдастырылған автошеруді Омбы қаласынан бастадық. Солтүстіктен оңтүстікке бағыт алдық. Степногорск қаласында айтулы күнге орай ұйымдастырылған шараға қатыстық. Мы это россияне и ветераны Казахстана, десантники. Әуе десант әскерінің ардагерлері осындай шараларды дәстүрлі түрде ұйымдастырып келеді. Десантшылар тіпті Германия, Польша, Украина, Белоруссия, Латвия, Ресей мен Қазақстан жерін басып өтетін халықаралық трансұлттық автошеруге қатысты. Мереке күндері шетелде тұрып жатқан әуе десант әскерінің ардагерлері де достарын ұмытпай құттықтап жатады.
Ветераны воздушно-десантных войск активно участвуют в военно-патриотическом воспитании нашей молодежи. Әуе десант әскерінің ардагерлері жастардың тәрбиесіне бей-жай қарамауға тырысады. Біз оларды елі мен жерін сүйуге үйретеміз. Болашағымыз жарқын болсын десек, осы дәстүрді жалғастыра беруіміз керек. Бүгінгі жастар жас республикамызды қорғаушы қуатты күшке айналып келеді. Сегодняшняя молодежь, которая занимается в военно-патриотических клубах, ВУПах, прыгает с парашюта, прикасается к славе воздушно-десантных войск, становится потенциальными военнослужащими нашей молодой республики Казахстан. Одно из направлений у нас – привлечь молодежь. Мы в этом году планируем здесь. Жастармен көп жұмыс істеуге тырысамыз. Жақында жас десантшы деп аталатын тағы бір клуб ашылады. 23-ші мектептің оқушылары толық қамтылған. Оларды әскери қызметке баулып тәжірибе бөлісіп білеміз. Бастан өткерген оқиғалармен бөлісеміз. Батырлар ерлігі ұмыт қалмасын деген мақсатпен осындай кездесулерді жиі ұйымдастыру маңызды. Рассказывать о тех героических буднях, которые были. То есть у нас сейчас информация полная в этом. И мы пытаемся ее восполнить, донести до молодежи, чтобы все наше славное воинство было не забыто, из поколения передавалось поколение, чтилось. Жылдың басында десантшы жауынгерлер, интернационалист ардагерлер, жергілікті соғыс қатысушылар мен Нұротан жастар қанатының жасөспірімдер арасында нысанаға оқ атудан жарыс өткен еді. Приурочено 26-й годовщине вывода. Бұл шара Ауғанстан жерінен 26 жыл бұрын кеңес әскерінің шығарылуына байланысты өтті. Бригада командир ардагерлермен бірлесіп ұйымдастырған еді. Шараның негізгі мақсаты соғыс пен оның зардабы туралы жастарға айту, патриоттық тәрбие беру және отан сүйгіштігін арттыру. АК-74 и пистолета Макарова. Второй этап – это после обеда на 16 часов, провести патриотический вечер, круглый стол с Жасулановым. Бұл күні қарудың екі түрінен оқ атылды. Макаров тапаншасы мен Калашников автоматы. Тапаншадан 25 метр қашықтықтан нысанаға тұрып ату керек еді. Бұл жаттығуды орындау үшін әрбір қатысушыға үш оқтан беріледі. Ал автоматты қолына ұстағандар жатып, 100 метрден нысананы көздеу керек еді. Бұл жағдайда сарбазға бар жоғы 10 оқ беріледі. Нысананы көздеу жарысында десантшы сарбаздар жеңіске жетті. Одан кейінгі екінші жүлделі орынға ардагерлер командасы орналасты. Жасына қарамастан жас жауынгерлерді шаңғап тұрды дейді ұйымдастырушылар. Поздравить всех ветеранов воздушно-десантных войск, всех тех парней. Біз үшін ерекше күн. Әскер қатарындағы қыз жігіттерді әуе десанттық әскерінің 85 жылдығымен құттықтаймын. Қазіргі әскер мобильді бола түсті. Әлемге өзімізді таныта білдік. Бірақ өткенді ұмытпауымыз керек. Аэроұтқыр әскер елбасының, жоғарғы бас қолбасшының резерві, сондықтан бізге артылар жүк ауыр. Мы не можем забывать историю, особенно сделанную нашими старшими братьями, отцами, дедами, которые служили в славных воздушно-десантных войсках, которые были еще при Советском Союзе. Сегодня аэромобильные войска – это резерв Верховного Главнокомандующего в Казахстане, является элитой наших вооруженных сил. Аэромобильные войска являются продолжателями традиции воздушно-десантных войск. Аэроұтқыр әскер қалыптасқан дәстүрді жалғастырушы. Бүгінде халық пен әскер бір екеніне тағы бір мәрте көз жеткіздік. Біз десантшылар және Қазақстан халқы ардагерлерді мақтан тұтамыз. Аэроұтқыр әскер мен әуе десанттық әскер бір екенін ұмытпайық. Ел қауіпсіздігі сенімді адамдардың қолында. Халқымызға адалмыз. Аэромобильные войска и воздушно-десантные войска одно целое. И мы сегодня показываем, что народу, президенту, нашим ақсақалам армия в надежных руках. Что бы ни происходило, мы всегда будем верны нашему президенту, нашему народу. И еще раз сегодня мы подтверждаем, что армия и народ едины. Бейбіт заманда аэроұтқыр әскердің сарбаздары тәулік бойы қызмет етіп, Қазақстан халқының түн ұйқысын күзетіп келеді. Аспанда олардың парашюттері көрінетін болса, жаудың үрейі қашады. Өйткені ондаған жылдар бойы, әуе десанттық әскердің таным белгісі ел қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Халықтың сенімін жаулап үлгерді.